Соңғы кездері денсаулық саласына қатаң сын айтылып жүр. Сала мамандары нәтиже шығаруға ниетті. Бұл орайда нақты қадамдар жасалуда. Мәселен, қалалық көп бейінді ауруханада келушілерді жедел қабылдау бөлімі қайта жасақталды. Ендігі жерде ауа райының қолайсыздығына қарамастан тұрғындар күту залынан бастап бір жерден медицина қызметі көрсетілмек. Аурухананың жағдайын көзімен көріп қайтқан тілшіміз Райхан Шәлбекқызы тарқатсын. Рахмет. Бұл жерге күніне дәрігерлердің айтуынша 130-150-ге жоқ адам, яғни науқас келіп түседі екен, соның 60-қа жоғы ауруханаға жатқызылып, күнделікті емін алады. Ал қалғандары жағдайына қарай науқастың үйлеріне жіберіледі. Жаны қысылып, жедел жәрдеммен жеткен науқасқа дергезінде көмек берілмейді деп шағымданатын халықтың базынасын жиес дейтініміз рас. Енді міне көпшіліктің көңілінен шығуды мақсат тұтқан ақхалатылар оңды қадам жасадық деп отыр. Біз екіге бөлдік, жаңаға кіретін өзінің аяғымен келген науқастар, олар триаж сортировкасынан өтеді. Сол сортировканың арқасында ол науқас өзінің қабылдау деңгейімен палата-палатаға бөлінеді. Енді сол қабылдаудың арқасында біз науқастарға жоғарғы деңгейдегі көмегімізді, алғашқы көмегімізді көрсетеміз деп ойлаймыз. Бұл жерде компьютерлік томограф, жедел операционный блок, реанимациялық зал, пит палатамыз бар, рентген кабинетіміз, соның бәрі бір приемный покойдың ішіне орналасқан. Көп бейінді аурухананың есігіне тыным болмайтын бөлімнің бірі травматологиялық пункт. Оны түсірілім барысында көріп көз жеткіздік. Өз үйінің иті тістеп алған кейіпкеріміз травматолог көмегін алып алғысын білдіріп қайтты. Үш күннен кейін поликлиникада профилактический укол аласыз. Всего үш укол болады сізге. 10 күн ішінде, 10 күн ішінде ит терек қалсақ, бары прививка отменяется. Келістік бе? Қайта жаңғыртылған қабылдау бөлімінде науқас жағдайына қарай қызыл, жасыл немесе сарымақтың біреуіне жіберіледі. Хал ауыр науқас қызыл дәлізге кіргізіледі. Сондай-ақ осы жерде реанимация және жедел ота жасау бөлмесін жабдықтап қойған. Түскен науқастар жедел түрде қаралу керек дәрігерменен. Дәрігерге қаралғаннан кейін жедел көмек көрсетіледі. Әрі бұл бөлмедегі сары аймақтағы науқастар диагностика жасалынады. Диагностикадан кейін ол науқастың әрі қарай қалай ем қабылдану керек екенін шешіледі. Я ауруханаға жатқызылады. Болмаса басқа аурухананың науқасы болатын болса, көмек көрсетіліп жағдайы дұрысталғаннан кейін тұрақталғаннан кейін жағдайы басқа ауруханаға жеткізіледі. Міне өздеріңіз көріп тұрғандай, қалалық көп бейінді аурухананың тағы бір ерекшелігі бұл мынау біз тұрған бөлме жансақтау бөлімі деп аталады екен. Яғни жансақтау бөліміне дейінгі бөлме. Бұл жерде жағдай өте нашар, ауыр халде түскен науқасты арнайы ота бөлімінен кейін осында келіп жатқызады. Яғни науқас есін жиып, өзіне өзі келгенше дәрігерлер осында науқасты емдеп, домдап, есін жиғызғанға дейін күтеміз дегенді айтады. Осылайша уақытты тиімді пайдаланып, науқасқа дер кезінде көмек беруге мүмкіндік жасала бастады. Жақында ғана жамбылдық дәрігерлердің этикасы мен мәдениеті аймақ басшысы Бердібек Сапарбаевтың қатаң сынына ұшыраған болатын. Одан енді оң нәтиже шықса, ортақ игілік болмақ. Райхан Шәлібекқызы, Тоқтар Терлікбай, Жамбыл Ньюс.